Саламатсыздар ма, азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Бүгінгі бас тақырыптар реті мынадай болып шықты. Кабулдағы шииттер мешітінде жангешті бомба жарып, ондаған адам өлді. Сирия үкіметі Алеппо көтерілісшілерінің өзін-өзі басқару талабына құлақ аспады. Польшада христиан діни қызметкер жедел рухани жәрдем қызметін құрды. Дүйсенбі күні Ауғанстан астанасындағы шииттер мешітінде жарылыс болып, 30 шақты адам қаза тапты. Полицияның мәлімдеуінше, шабуыл жасаушы жангешті Бакир Улюм мешітіне кіріп өзін жарып жіберген. Куәгерлер ғимараттан 30 шақты жансыз дене алып шыққандарын айтады. Талибан ұйымы бұл шабуылға қатысы жоқ екенін мәлімдеді. Мешіттерге шабуыл жасау жоспарымызда болған емес, деді Талибан өкілі Забиулла Муджахид. Ауғанстанда сунниттер мен шииттердің арасындағы қандық екі ұласқан қақтығыс бұрыннан бар. Үкімет басшысы Абдулла Твиттер парақшасында дүйсенбі күнгі қастандықты айыптап, Ауғанстан өзін іштен бөлгісі келетін дұшпанның құрбанына айналмауы тиіс деді. Биылғы шілде айында Даиш содырлары Ауғанстандағы шиит хазарларға қанды шабуыл жасап, 80 адам өлген. Ирактағы Мосул қаласында үкімет әскері мен ислам мемлекет содырлары ұйымы әлі соғысып жатыр. Жексенбі күні исламшыл экстремистер ұрысты ішінен көрсететін жаңа видео жариялады. Ирак үкіметінің әскері Мосулдың Интисар атты шығыс бөлігіне екі апта бұрын кірген. Бірақ қаланың ең ірі аймағын азат ету операциясы созыла түсті. Ғамақ ақпарат агенттігі жексенбі күні таратқан видеода 2 жылдан бері Мосулға билік орнатқан ислам мемлекет содырларының әр ғимаратты бекініске айналдырып баяу шегініп жатқаны көрінеді. Ақыштың әскери әуе күштеріне сүйенген Ирак үкіметінің әскері Мосулды азат ету операциясын қазанның 17-сінде бастаған. Соғысқа дейін бұл қалада 2 миллионға жуық адам тұрған. Дүйсенбі күні Ирактың шиит партизан жасақтары Мосулды батыс жағынан қоршауға алып, азық-түлік қару-жарақ тасымалданатын жолды жауып тастады. Біріккен ұлттар ұйымының Сирия дағдарысы бойынша өкілі Стаффан де Мистураның Алеппоға өзін-өзі басқару жүйесіне көшуге рұқсат беру туралы ұсынысын Дамаск қабылдамай тастады. Сирия үкіметі Алеппоға қатысты ұсынысын мақұл көрмеген соң Стаффан де Мистура дүйсенбі күні елден ұшып кетті. Бір күн бұрын Біріккен ұлттар ұйымының өкілі Сирияның сыртқы істер министрі Валид әл-Муалеммен кездескен. Келіссөз кезінде де Мистура Муалемді Дамаск исламшыл экстремистерден азат етілген соң көтерілісшілердің өзін-өзі басқару жүйесін құру туралы талабына құлақ асуға шақырған. Муалем бұл ұсынысты Сирияның егемендігін бұзу деп сипаттап келіспей қойған. Де Мистура бұл шараның елдегі ахуал жақсарғанша жасалатын уақытша шара екенін айтып баққан. Өткен апта Сирия үкіметі мен Ресей бастаған одақтастары Алеппоның шығыс бөлігіндегі көтерілісшілерді бомбалап, және жүздеген адам өлген еді. Польшада бір христиан дін қызметкері рухани жедел жәрдем қызметін ашыпты. Әлгі священник қызметіне мұқтаж адамдар хабарласа қалса, күн демей түн демей кез келген жерге көлігімен жетіп барады екен. Кристоф Кауф есімді христиан дін қызметкері Польшаның оңтүстігіндегі таулы аймақта орналасқан Болеславов қалашығында рухани жедел жәрдем қызметін ашқан. Өзіне жергілікті тұрғындар жәрдем тілеп телефон соға қалса, кішкентай фиат көлігіне мініп алып тарта жөнеледі. Ол осындай жолмен арнайы шіркеуге барып құлшылық ететін, дұға қылатын уақыты немесе жағдайы жоқ адамдарға көшпелі шіркеу болып өзі барады. Шіркеуіне я кеңсесіне тығылып отыратын дін қызметкері кімге керек? Жұртқа күнделікті өмірінде қасында болып рухани қолдау жасайтын қызметкер керек, дейді Кауф. Оның сөзінше өзінен шұғыл түрде ақыл кеңес сұрап ең жиі хабарласатындар ұрсысып қалған ерлі зайыптылар болып шығады. Ауылдастары Кауфтың қызметіне қатты разы болып, оның көлігін медициналық жедел жәрдем қызметіне ұқсатып жабдықтап беріпті. Пәкістанның Пешавар қаласында көне автомобильдер шеруі келіп жетіп, жергілікті музыканттар мен бишілер өнер көрсетіп, көрменің ашылуына салтанат бітірді. Карачиден бері 1400 шақырым жол жүрген көне әрі сирек кездесетін көліктер қарашаның 20-сы күні Пешаварға келіп жетті. Пәкістанның көне және классикалық көліктер клубы ұйымдастырған көрмені тамашалаған жұрт алдында жергілікті музыканттар мен бишілер де өнер көрсетті. Сирек автомобильдер көрмесі Хайбер тайпалар аймағында алғаш рет өтіп жатыр. Бірнеше жыл бұрын бұл аймақта Талибанның ықпалы күшті болатын. Соңғы уақытта Пәкістан әскері позициясын күшейтіп, Пешавар маңында түрлі мәдени шаралар ұйымдастырыла бастады. Дүйсенбі бүгінгі дүниенің бейнесі осындай болды. Тағы жүздескенше күн жақсы.